Баршаға сәлем, бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Жахан Отарғалиев пен Балжан Бидаш сериал түсірмек. Қалибек Қуанышбаев театрында Қалеке лабораториясы ашылды. Жанды дауысты ән салуды құптайтын отандық жұлдыздар кімдер? Бүгінде әлеуметтік желідегі жұртты қызықты вайндар мен күлкіге қарық қылып жүрген Жахан Отарғалиев пен Балжан Бидаш сериал түсіруді қолға алмақ. Ерлі-зайыптылар кинотуындыны түсірмес бұрын алдымен халықтың пікіріне құлақ асқанды жөн санаса керек. Осы орайда оқырмандарынан қандай жанрдағы кинофильм көргілері келетінін сұрап сауал жолдады. О баста Алматыға көшіп келгенде актер болуды армандаған Отарғалиев қазір Құдайға шүкір командам бар, жұмыс істеп жатырмыз дейді. Сонымен Жахан жақын уақытта көрерменін сапалы, позитив сыйлайтын сериалмен қуантпақ. А где ваше племя? У моего племени эти дни. Помощь, нога, лицо. Вот это и есть новое племя, которых мы будем грабить. С этого дня половину еды будете отдавать нам. Елордамыздағы Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрында Қалеке атты өнер лабораториясы ашылды. Зертхананың шымылдығы Оралхан Бөкейдің «Ұйқым келмейді» туындысымен түрілді. Қалеке елордалықтарға арналған алғашқы кешкі театр. Бұл тәжірибе алмасып, тың идеяларды ортаға салып, ерекше қойылымдар ойластыруға арналған жоба. Лаборатория аясында шетелдік мамандар шеберлік сағаттар ұйымдастырып, жазушы драматургтермен кездесулер өткізіп, түрлі пьесаларды талқылау жұмыстары жоспарланып отыр. Қазақ киносы жас режиссер Әлен Ниязбековтың тағы бір туындысымен толықты. «Без крыши» деп аталатын кинокомедия қоғамдағы өткір тақырыпты әсілмен ұштастырған, баспаналы болу жолында қиындыққа тап болған жас жұбайлар жайында, яғни үйсіз күйсіз жүрген жастар мәселесін комедия арқылы тұшымды жеткізген. Сценарий бойынша Жандос пен Меруерт есімді жас жұбайлар үй алу үшін жинаған қаражаттарын үлескер ретінде құрылыс компанияларының біріне салып, соңында алданып қалады. Әділдікке қол жеткізбек болған Жандос темір торға түсіп, өмірге деген жоспар мен үміті үзіледі. Жазасын өтеп шыққан соң баспана мәселесіне қайтадан білек сыбана кірісіп, әділдік жолындағы күресі жалғасын табады. Үйлі болу үшін арпалысып жүрген жас жұбайлардың өмірі фильм соңында күрт өзгереді. Айта кетейік, туындыны кино саласының мамандары жоғары бағалады. Басты рөлдерді Еркебұлан Мырзабек пен Жанель Мақажан ойнайды. Ал оларды алдап соққан құрылыс компаниясының басшысын Азамат Сатыбалды сомдаған. Туындының мақсаты көрерменге кез келген қиындықтан шығуға болатындығын және төзімділіктің нәтижесін көрсету. Ты еще ничего не понял? Нет у тебя денег. Ноги в руки, проваливай отсюда. Вот сволочь, а? А я кол-фу-кол. Я устала от несправедливости. Но только вернем свое. План такой. Копаем 5 метров в глубину и 18 метров в сторону дома. Никому не двигаться, это ограбление! Пошли на стол быстро! Нас обосрали! Жақында ғана коронавирус салдарынан ауыр жағдайға тап болған Әсел Асқарға жолдасы күтпеген тосынсый жасап, оны ерекше қуанышқа бөледі. Отағасы жұбайына су жаңа қымбат темір тұлпар тарту етуді жөн көріпті. Қуанышы қойнына сыймаған актриса жаңалығын желідегі жұртпен бөлісті. Айтуынша балмұздақ сатып алуға кеткен сүйіктісі оған автокөлікпен оралған. Бүгінде әншілердің фонограммаға жүгінуі жиі талқыланатын мәселелердің бірі. Кейбір өнерпаздар еліміздегі көптеген мәдени ошақтар техника жағынан 100% жанды дауыста ән салдыруға дайын емес десе де, кез келген шарада тек тірі дауыспен өнер көрсететін әншілер жоқ емес. Олай болса, бүгін өнер сахнасында жүрген жұлдыздарымыздың дәл осы мәселеге байланысты ойларын ортаға салмақпыз.
халық артисі Роза Куаныш қызы фонограмма мен ән айтуға қарсы жұлдыздардың көш басында тұр. Неге маған барлығы кетергі болмайды? Мен ауылда да, стадионда да, қалада да, далада да жанды дауыспен ән айтамын. Білмеймін неге екені, бірақ маған ештеңе кетергі болмайды, дейді қазақтың примадоннасы. Әнші бір сұхбатында концертінің барысында орын алған келеңсіз жайт туралы баяндап берген. Денсаулығы сыр беріп мұрны бітеліп қалған өнер иесі сырқаттанып тұрғанына қарамастан фонограмма мен ән айтудан бас тартқан екен. Әнші Толқын Забирова сұхбаттарының бірінде вокалмен айналысу қыруар еңбекті талап ететінін айтқан. Егерде барып үйренемін десеңіздер, әрине есік әр қашанда ашық, үйренетін жерлер бар. Бірақ көбісі оның инемен құдық қазғанда еңбек екенін біле тұра, жалқауланып жүреді деген өнер иесі бүгінгі қазақ эстрадасында сондай сауатсыз әншілер көбейіп кетті деп кейістік танытады. Артына қарама, еліне, әкеңе, анаңа, бақытты бол жаным бақ сыйла, жаңғытау жайлау гүл жағыңа, бақытты бол жаным бақ сыйла. Ал әнші Айқын Төлепберген Инстаграм желісіндегі парақшасында тек жанды дауысты ән салатынын мәлімдеген. Фонограмма қоя сал дейтіндерге айтарым. Менің концертімде болған адамдар білет, дауысым шықпай тұрса да, әр қашан өз ісімді адал және айқын атқарғанмын. Тек жанды дауысты қолдаймын, дейді әнші. Әнші Ғалымжан Молданазар фонограммаға жүгінетін әншілерді сахнадан шеттету керек деген пікірде. Осы орайда егер сен әнші болсаң, әнді жанды дауыста орындауың керек. Егер олай болмаса, сахнаға шығып керек жоқ деп біраз әріптестерін тұқыртқан. Мәселен, музыкант Ерлан Байбазаров, мүмкіндігің бола тұра әнді жанды дауыста айтпау, тыңдарманға деген сатқындық, дейді. Әрі әнші болғаннан кейін көптеген жерлерде өнер көрсететің, концерттер беру керек болады. Сондықтан әнді орындағанда өнерпаз өз жан дүниесін, эмоциясын сыйлау керек, дейді. Байбазаровтың ойынша фонограммамен шырқаған кезде әсерлі күйге бөлену мүмкін емес. Себебі жанды дауысты айтатын әншілерді тыңдаған кезде жұрт сілтідей тына тыңдап, орындаушының өзі рахаттанып қалады деген пікірде. Әріп
әріптестерінің айтқанмен Динара Султан да келсет. Бәріне жанды дауысты ән айту керексін деген талап қойылса, онда шоу-бизнес біраз тазарып қалар еді деп санайды әнші. Десекте өнер иесі таспаға жазылған дауысқа амалсыздан жүгіну қажет болатын кездердің де орын алатынын жасырмайды. Фонограмма адамды алдау. Келген халыққа алдын ала жазылған дауыспен айтып тұрмын деудің өзі де ұят. Сондықтан мен ойлаймын, тек қана түсірілімдерде қолдануға болады дейді Динара. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ, Instagram-дағы Айқұлақ Хит ТВ парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсләмова хедлайнер үшін.